Азаматтар қол бастайтын қаһарман, алкогольдің ауруымен шаталған, бұл заманның Қобыланды мен Қамбары оқ тимей-ақ шығып жатыр қатардан. Бабамыздың биігінен аспадық, Құдай менен дінді жауып тастадық, маскүнем боп ұлдар түгіл қыздарың, ол аз болса наша шеге бастадық. Сәл кідіріп ойлаңдаршы әріден, қанша сәби өлді улы дәріден, қыздарымыз үйде отырып жүкті боп, тірі жетім көбейді ғой бәрінен. Қайдасыңдар, азаматым, арысым, қайда қайда кеткен қасиетті намысың, адам түгіл шырылдаған торғайда, жанын пида етпеуші ме еді балышың. Алған кезде бұл тоқырау алқымнан, жырдай болдық қайран баба салтыңнан, қасиетті қыздарымның қылығы, Арал болып, Балқаш болып сарқылған. Миымызға өрмекші тор құрған ба, көр соқыр ғып Құдай таза ұрған ба, қара көздер кімге ғашық болдыңдар, өз батырың, өз арысың тұрғанда. Намыс қайда, ұят қайда, ар қайда, мұның бәрі кеткенім-ау шалғайға, бұл бетімен кете берсе ұрпағың, шал естілеу мәңгүрт болып қалмай ма?